мен күлді Қазақстан әйелдерінің атынан айтатын датым бар. Тыңдаңыз. Халықты ашындырмаңыз. Мына қол астыңда отырған өңшей қарны қампиған парламенттің адамдарының шығарған заңдарына ұялмастан, оқымастан қол қойдың ба сен? Соны ойласаң қайтеді қарағалықтың қамын. Не деген налог мынау? Үйіңді сатсаң налог төле, малыңды сатсаң налог төле, машинеңді оталдырсаң налог төле. Енді ешқандай жейтін іштеңкелерің болмағаннан кейін енді қара халықты тонайын дедіңдер ма? 37 жылы 36-37 жылы Сталиннің уағында бір ешкісін сауып отырған ешкісіне шейін тонап алып кетіп еді, тартып алып кетіп еді. Сол заманға келатырсыңдар ма? Не қылып отыр ана қарны қапиған парламенттегілер? Осы заңды қалай алмай шығарды? Бір кило картошканың килосы 500 теңге болды қазір. Қайға қарап отырсыңдар? Қасым-Жомарт Тоқаев президент мырза, сізге мен күлді Қазақстан әйелдерінің атынан айтатын датым бар. Тыңдаңыз.